Сәлеметсіздер ме? Жаратылыстану пәні 3 сынып ас не үшін қажет тақырыбына видео сабақ. Оқу мақсаты ас қорыту жүйесінің тіршілікке қажетті энергияны алудағы рөлін сипаттау. Оқушылар, компьютердің алдында дұрыс отыруды есімізге түсіреміз. Орындықтың арқасы реттелуі керек. Пернетақта үстелдің үстінде болғаны дұрыс. Көзбенен компьютердің монитордың арақашықтығы 40-75 см болуы керек. Орындықты арқа шаршамайтындай етіп қою қажет. Бүгінгі сабағымызда мына өлең шумақтармен бастайық. Күнде шат күліп біз шаттанамыз бәріміз. Өміріміз көңілді, мәңгілік достықпен мақтанамыз бәріміз. Тамаша, жарайсыңдар. Ал енді үйге берілген тапсырманы тексеремін. Қар кезектері әдісі арқылы. Өткен сабақты есімізге түсіреміз. Қимақ қағаздар таратып беремін. Сол қағаздарға өткен тақырыпқа қатысты сұрақ жазасыңдар. Жазғаннан соң қағазды дөңгелете қар кесегі секілді бүктейсіңдер де кез келген оқушыға сұрақ қою арқылы бағыттайсыңдар. Сұрақтар өткен тақырып бойынша болу қажет. Жарайсыңдар. Бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз өте қызықты әрі пайдалы болмақ. Бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз тақтадағы суретте жасырынған. Суретке мұқият қараймыз. Суретте не бейнеленген? Азық-түліктер, иә? Оқушылар, азық-түліктерден не дайындаймыз? Дұрыс айтасыңдар, ас дайындаймыз. Сендердің ойларынша ас бізге не үшін қажет? Тамаша, жарайсыңдар. Енді осы сұраққа жауабымызды толықтай бүгінгі сабақта анықтайтын боламыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ас не үшін қажет? Оқушылар, ең алдымен мына сұрақтарға жауап беріңдерші. Таңғы асқа не іштің? Жақсы. Таңғы аспен сенің көңіл күйіп байланысты болуы мүмкін бе? Қалай ойлайсың? Жақсы. Адам күніне неше рет тамақтануы керек? Таңғы асты сағат нешеде ішесің? Таңғы асқа қандай тамақ жейсің? Кешкі асты қай уақытта ішу керек? Жемістердің қандай пайдасы бар деп ойлайсың? Қатты көкөніс құрт жеудің тіске қалай әсер етеді? Қандай тамақты жеген пайдалы деп ойлайсың? Тәттілерді жеу пайдалы ма? Әлде зиян ба? Тамақты шамадан артық ішкен адам өзіне қалай сезінеді? Тамақты уақытында ішпеу адамға қалай әсер етуі мүмкін? Тамаша, жарайсыңдар. Адам астан энергия алады. Ас энергиясының мөлшері оның энергетикалық құнарлығы деп аталады. Бұл шама калориямен немесе килокалориямен өлшенеді. Балалар, қазір бейнебаян қосамын. Мұқият қараймыз. Қарны ашып тұрған адам тамақ талғамай, қолына іліккен кез келген жеуге жарамды тағамдарды жей береді. Алайда, көптеген аурулардың алдын алу үшін аш қарынға жеуге болмайтын тағамдар бар екен. Себебі оларды аш жесе, пайдасынан көрі зияны көп болады. Олардың саны көп болмағандықтан тез жаттап алуға болады. Және таңертеңгілік қаншалықты қатты асығып бара жатсаңыз да, аталған тағамдарды жемеуге тырысу керек. Ал енді бұл тағамдардың тізіміне келетін болсақ. Цитрустар. Бұл жемістер аш қарынға жесеңіз, олар аллергия және асқазан ауруларын тудырады. Сондықтан таңертеңгілік апельсин шырынын таңғы астан кейін ғана ішу керек. Банан. Бананда магний өте көп. Ол жүрек тамыр жүйесіне әсер етеді. Сондықтан да аш қарынға көп банан жесеңіз, кальций, магнийлік тепе-теңдік бұзылады. Салқын сусындар. Таңертеңгісін аш қарынға бір стакан су ішудің пайдасы мол екені жиі айтылады. Бірақ ол тоңазытқыштан жаңа шыққан мұздай суық суға болмауы тиіс. Себебі ол жаңа күн басында ас қорыту процесін тиісті түрде іске қосуға қауқарсыз. Тәттілердің зиянды екені өз алдында. Аш қарынға жеудің зияны тіптен зор. Ол ағза оянғаннан кейін ұйқы безі бірден
жеткілікті мөлшерде инсулин бөле алмауымен байланысты. Салдарынан қандағы қант мөлшері ғайып, көз аурулары пайда болып, сусамыр дамиды. Таңертеңгілік асқазанға түскен көп мөлшердегі қант ұйқы безін шектен тыс жұмыс істеуге мәжбүрлейді. Кофе. Қаншалықты өкінішті болғанымен, аш қарынға кофе ішуге болмайды. Себебі кофе асқазанның шырышты қабатын тітіркендіреді де, қарын сөлі бөліне бастайды. Оның арты гастритке әкеліп соғады. Шұжық пен ветчина құрамына түрлі зиянды қоспалар кездеседі. Олардың кейбірі аса зиянды канцерогенді заттар. Мұндай заттар обыр жасушаларының пайда болуы мен дамуына ықпал етеді. Шұжық қосылған бутерброд әсіресе аш қарынға зиянды. Себебі аз қорғалған бос асқазан мұндай химиялық шабуылға төтеп беруге дайын емес. Балалар, көрген бұл бейнебаян не туралы? Бейнебаяннан қандай ой түйдіңдер? Тәуліктің қай бөлігінде ботқа жеген дұрыс және неліктен? Таңғы асқа не жеген дұрыс? Тамаша, жарайсыңдар. Ал қазір біз зерттеу жұмысын жүргіземіз. Зерттеу жұмысының тақырыбы дұрыс тамақтану. Жұмысқа кіріспес бұрын мына сұраққа жауап беріңдерші. Дұрыс тамақтану дегеніміз не? Жақсы, оқушылар, сендерге тапсырма. Дұрыс тамақтану режимін құрастырып көріңдер. Мысалы, таңғы ас сағат 7:30-да, ботқа, нан, сүт ішемін, түскі ас сорпа, нан, шай деген сияқты. Жарайсыңдар. Ал енді орнымыздан тұрып, бойымызды сергітіп алайық. Тамаша, жарайсыңдар. Оқушылар, осы тағамдардың құрамында не бар екенін білесіңдер ме? Кей тағамдардың құрамында адам ағзасына зиянды заттар болады. Сонымен қатар пайдалы заттарда баршылық азық-түліктер тағамдар бар. Келесі тапсырма: суретте көрсетілген азық-түліктердің қайсысы пайдалы, қайсысы зиян екенін ажыратып көрсетесіңдер. Және де не себепті олай көрсеткендеріңді де дәлелдеуге тырысасыңдар. Жарайсыңдар. Оқушылар, мен сендерге қызықты бейнематериал алып келдім. Бұл бейнематериалда тағамдар туралы қызықты деректер айтылған. Қараймыз. Кейбір тағамдар жайлы қызықты деректер. Ал сіз бұны біліп пе едіңіз? Денсаулық арнасы ұсынады. Құлпынайда апельсинге қарағанда С дәрумені көбірек. Ал ақжелкен, яғни петрушка мен тәтті бұрышта одан да көп. Қызанақ ұзақ уақыт улы саналған. Себебі оның жидегі картоптықмен өте ұқсас. Ал картоп алғашында улы болып саналған. Алма ағашы раушан гүлінің туысы. Енді сізге раушан гүлінің орнына алма ағашының гүлін сыйға тартуға әбден болады. Сондай-ақ алмұрт, миндаль, шие, қара өрік барлығы раушан гүлдер ботаникалық отбасына жатады. Банан жеміс емес, банан ағашы шөп болып табылады. Ал кофе жидек. Анығырақ айтсақ, кофе ағашының жидегі. Әлемде ең көп таралған сүт ешкі сүті екен. Сәбізді ең алғашында жеу үшін емес, оның жасыл шөбін хош иісті тағамдық дәмдеуіш және дәрі ретінде қолданған. Еуропада ол әрі жеміс, әрі көкөніс болып саналады. Күрішті жер шарының жартысы қолданады. Кейбір ислам елдерінде күріштің бір түйірін ғана өлшеу. Балалар, көрген бейнематериалдан не түсіндіңдер? Қандай жаңа дерекпен таныстыңдар? Тамаша, жарайсыңдар, ойсымызды сақтаймыз. Оқушылар, әр тапсырма сайын өзімізге тиесілі балды қойдық. Енді қорытындылайтын кез келді. Кім қанша бал жинады? Кім 9-10 бал жинады? Жарайсыңдар, өте жақсы көрсеткіш. Кім 7-8 бал жинады? Жақсы, сабаққа белсенді болдыңдар. Кім одан төмен бал жинады? Мұқият боламыз, сабаққа белсене қатысу керек. Еркін микрофон әдісін барлығымыз жақсы білеміз. Бүгінгі сабағымызды осы микрофон арқылы қорытындылаймыз.
сабақтан алған әсерлеріңмен, есте қалған білімдеріңмен бөлісіңдер. Тамаша, жарайсыңдар, рахмет. Енді үйге тапсырма. Зиянды тағамдар жайында қызықты материалдар іздестіріп келесіңдер. Сабақ аяқталды, сау болыңдар.